Былтыр ел экономикасына тартылған инвестиция екі есе азайған. Теріс динамика тек біздің елде емес, мұқым әлемде байқалады. Қаржылық қиындықтар қыспақ қалғанда жаһанда шетелдік капитал үшін талас күшейгендей. Бүгін үкімет отырысында осы мәселе қаралды. Министрлер кабинетінің ендігі қадамы қандай болмақ? Жоспарлар қандай? Мирлан Алтынбек тыңдап қайтты. Инвестициялық тартымдылық нарығында бәсекелестік күшейді. Осыған орай Қазақстанның да көрсеткіштері өткен жылдарға қарағанда кеми түскен. Мәселен, 2016 жылы елдегі инвестициялар көлемі 8,5 миллиард ақш долларына тең болса, былтыр 2 есеге төмендепті. Мәселенің мән-жайы бүгін үкімет отырысында көтерілді. Елбасының экономикалық тұрақты даму қамтамасыз ету бойынша міндет қойды. Осы міндет іске асыру үшін орта мерзім кезеңде негізгі капиталға салынатын инвестициялар көлемінің жалпы ішкі өнімнен 30%-ға дейін артыру керек. Осы ретте шетелдік инвестициялар еліміздің дамуының негізгі драйвері болып табылады. Шетелдік инвестициялар тарту экономиканың тұрақты дамуын қамтамасыз етіп, халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға, жаңа жұмыс орындарын құруға, әлеуметтік мәселелер шешуге негіз жасайды. Міндет пен тапсырмалар айқындалды, енді осы бағытта қарқынды түрде жұмыс ұйымдастыру керек. Осыған байланысты премьер-министрдің бірінші орынбасары әрі қаржы министрі Әлихан Смайылов көрші елдерде қабылданған инвестициялық бағдарламаларды мысалға келтірді. Мәселен, 19 жылы 15-ші наурызында Қытай шетелдік инвестициялар туралы заң қабылданды. Сарапшылардың бағалауы бойынша бұл 10 жыл ішінде олардың экономикасына 1,5 триллион ақш долларын тартуға мүмкіндік береді. Ресейде тікелей инвестициялар қоры құрылған. 50-ден аса жобаға 1,5 триллион рубльден астам сомаға инвестициялар жүзеге асырылды. Ресейге негізгі капиталға салынған инвестициялар деңгейі жалпы ішкі өнімнің 21%-ын құрайды. Қазақстандағы көрсеткіш небәрі 19%. Елдегі инвестициялық жағдайды жақсарту үшін үйлестіру кеңесі құрылғаны да сондықтан. Ал инвестициялар жөндегі омбудсмен болып үкімет басшысы Асқар Мамин тағайындалды. Кеңес құрамына сондай-ақ премьер-министрдің орынбасарлары, негізгі министрліктердің, Астана халықаралық қаржы орталығының, ұлттық басқарушы холдингтердің, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының, Қазақстандық инвесторлар кеңесі қауымдастығының, жоғарғы сот, бас прокуратура және ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшылары кірді. Инвестицияларды тарту бойынша кешенді үш деңгейлі экожүйе жасалуда. Шет елдердегі мекемелеріміз 650 жаңа компаниямен кездесулер өткізді. Әлеуетті жоғары 78 жоба қарастырылды. 12 инвестициялық іс шара өткіздік. Қазақстан Республикасы президенті қазір жұмыс істеп жүрген инвесторларды жоғалтпау, олардың көңіл күйін үнемі мониторлау және жаңа инвесторларды тарту туралы тапсырма берген атап өткім келеді. 40-қа жуық елден тікелей инвестициялар тарту көзделіп отыр. Олардың қатарында ақш, Германия және Жапония елдеріне басымдық беріледі. Бүгінде министрлік жалпы құны 40 миллиард доллар болатын 170-ден астам жобаны қарап жатыр. Бұл 41 мың жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Оның ішінде ауыл шаруашылығы, мұнай химия мен энергетика және машина құрастыру салалары қамтылған. Ал инвестициялық даулар бұрынғысынша Астана халықаралық қаржы орталығында ағылшын құқығы негізінде шешіледі. Это наоборот более тесная координация. Біз осылайша барлық институттардың жұмысын оңтайландырып, керісінше бюджет шығындарын үнемдеуді көздеп отырмыз. Сондай-ақ үкімет арнайы жол картасын қабылдайтын болады. Оның аясында заң актілеріне түзету енгізу, халықаралық орталықтармен байланыса отырып, инфрақұрылым, қаржы салық жүйесін оңтайландыру мәселесі қарастырылады. Себебі бізде инвесторларға арналған жеңілдіктер өте көп. Іскер азаматтарға сол шараларды барынша түсінікті етеміз. Бастысы, даму институттары бірлесе жұмыс істейді. Жаһандық тікелей инвестициялар көлемі 2017 жылы 23%-ке, ал 2018 жылы 19%-ке немесе 1,2 триллион ақш долларына дейін төмендеген. Инвестициялар тартудағы бәсекелестік әсіресе дамушы елдер арасында байқалады. Мәселен, Өзбекстанда биылғы жылдың қаңтарында 1 миллиард доллар капиталмен тікелей инвестициялар қоры құрылған. Еске салай, Қазақстанға инвестиция тарту жөніндегі үйлестіру кеңесінің бірінші отырысы мамыр айында өткізіледі деп жоспарланып отыр. Мирлан Алтынбек, Хабар 24, Елорда.